Қостанайда облыс орталығының дәл жандағы ауылдардың дені ауызсуға зәру. Осы ретте Октябрь округіне қарасты 6 елді мекеннің бірде-бірінде орталықтандырылған су желісі тартылмаған. Ауызсу тек көлікпен тасымалданады. Сондықтан тұрғындар оны үнемдеп асқа ғана пайдалануға мәжбүр. Ал жуынып шайыну үшін даладағы қарда келіп ертеміз дейді. Облыс орталығынан 20 шақырым ғана қашықтағы Малаканов ауылына орталықтандырылған су желісі тартылмаған. Көліктер ауыз суды аптасына бір рет әкеледі. Тұрғындар үйдегі барыдысын шығарып күтіп алады. Малаканов Октябрь округіне қарайтын 6 ауылдың бірі. 500-ге таяу тұрғыны бар. Жастар күндіз жұмыста болғандықтан су таситын көлікті егде кісілер күтіп алады. Бір-біріне хабар беріп, ыдыстарын қамдап, тіпті тиын тебенін санауға да көмектеседі. 20-30. На флягу хватит. Хватит на слишком. Бір бәк су бір аптаға өзіме еркін жетеді дейді жалғызбасты зейнеткер Лидия Пенкина. Ал төрт баланың анасы Оксана Симонович тасымалданған судың әр тамшысын есеппен жұмсап үнемдеумен әлек. За раз где-то литров 200. Маған бір аптаға кем дегенде 200-300 литр су қажет. Бір фляг су 125 теңге. Үнемі сатып алу қалтаға да салмақ түсіреді. Кейде боранда көлік көшеге кіре алмайды. Ондайда ыдыстарды сүйретіп, ауыл шетінен күтіп алуға тура келеді. Бұл өте жайсыз. Жуынуға, кір жууға, мұшатуға мына қардың суын жетеміз. Ертіп сол жинақ қоямыз далада, биыл қар көп. Су енді жарамайды, бәрі жуынып жатырмыз. Моша жақанда су қап қорап шығады. Әкімдіктегілердің айтуынша Малакановқа су тарату қондырғысы биыл орнатылмақ. Көлікпен әкелінетін су бір жерге жиналады деген сөз. Орталық аптаның барлық күні жұмыс істейді. Жалпы облыс бойынша жыл соңына дейін 104 ауылға осындай қондырғы орнату жоспарланған. Егер бір жылда барлық ауылға жобалық сметалық құжат жасап, орталықтандырылған жел тартамыз десек, бұл ақылға сыйымсыз нәрсе болар еді. Себебі оның бәрін қаржыландырып жүзеге асыру мүмкін емес. Сондықтан бұл жұмыс біртіндеп жүргізіледі. Былтыр облыста 13 ауылға орталық су желісі тартылды. Биыл олардың қатарына тағы 5 елді мекен қосылады. Ал Малаканов ауылына орталық желі тарту жоспарда жоқ. Данияр Султанұлы, Ермек Мұхамедияров, Қостанай облысы, хабар 24.